Шетелде тұратын этникалық қазақтар үшін ұлттық бірыңғай тестілеуді алып тастау керек. Себебі бұл сынақ елімізге оқуға түскісі келетін талапкерлерге қиындық тудырып отыр. Бүгін қоғамдық комиссия отырысында отандастар қорының вице-президенті Мағауия Сарбасов осындай ұсыныс айтты. Мәселен, биыл 2500 қандасымыз тест тапсыруға өтініш білдірсе, 700 ғана оқуға түскен. Осылайша жыл сайын бөлінетін квоталар игерілмейді. Сондықтан бөлек стипендия тағайындалуы керек. Әсіресе Қытай мен Ауғанстанда тұрып жатқан қазақтар порталға тіркеле алмай қиналады екен. Бұл ұсынысты жиындағылар бір ауыздан қолдады. Бұдан бөлек кеңесте Ираннан келген қандастардың мәселесі талқыланды. Басқа мемлекетте туып өскен біздің қазақ қандастарымыз, олар басқа мемлекеттік бағдарламамен оқыған, оларда осы бейімдеу жұмыстарын жүргізу керек. Бұл комиссияның шешімімен жоғары мемлекеттік органдарға тиісті ұсыныстар ұсынылатын болады. Ары қарай тиісті шаралар қолданады.